Жамбыл облысында тұрғын үй өртеніп, қараусыз қалған екі бүлдіршін мерт болды. Қабырғаны қайыстырар қайғылы жағдай таңертеңгі ондар шамасында болған. Бұл кезде үйесі жұмысқа хал аяғы ауыр келіншегі емханаға кетіпті. Әзірге екі және үш жасар балалардың өмірін қиған өрттің шығу себебі белгісіз. Екі және үш жастағы екі бүлдіршіннің мәйіті табылған үй осы. Мамандардың айтуынша бұл баспананы үш баласы бар отбасы жалғалып тұрған. Қайғылы оқиға болған сәтте үй иесі жұмысқа төртінші перзентіне аяғы ауыр келіншегі есікті құлыптап емханаға кеткен екен. Ал екінші сыныпта оқитын тұңғыштары сабақта болыпты. Яғни бүлдіршіндер үйде қараусыз қалған. Бұл оқиғаны естіген көршілері есеңгіреп қалғандарын айтады. Бірақ табан асты абыр сабыр басталып кеткенде не болғанын түсінбей қалыпты. Қарасам пожарный машина закеп отыр, милиция машина, а не болды десем, үй ортаныпты деді болды, басқасын көрмедім балам. Не болдысы, екі баласы өткен, ойбай, жүгіріп шықты. Қазір бұл жерді полицейлер толық қоршау қалған. Құтқарушылар қараусыз қалған бүлдіршіндер қол жетім жерде тұрған сіріңкені жағып ойнап, шоқ алдымен төсекке кейін жиһаз өтіп, өрт шыққан болуы мүмкін дейді. Өткені ас бөлмеден шашылған шақпақ пен бос қораптары табылған. Ал өздері от қаранған бөлменің есігін жауып, келесі бөлмеге кіріп ұйықтаған деп болжайды. Айтуларынша сол кезде өрттің түтініне тұншығып қалған болуы мүмкін. Ата-анасы да жақсы семья. Өзіңіз көріп отқан кезде бұл жаңағы бір ішімдікке салынып басқа қылып отқан жағдайлар емес. Тікелей енді бұл енді байтыңызды бұта болу ғой енді. Үйде бір сағатқа емханаға барып келейін деп анасы шығып кеткен, соның қайтып келген кезде осындай жағдай болып отыр. Әкімдік өкілдері жерлеу рәсіміне қажетті барлық заттарды дайындап, қара жамылған отбасына көмек қолын созып жатыр. Ал сағат 3-4 шамасында көз жұмған екі бүлдіршінді ата-анасы мен туыстары жер қойнына тапсырды. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.